Семейде грек-рим күресінен Қазақстан Республикасының кубок жолындағы бәсекелер аяқталды. Соңғы күні үш салмақта жеңімпаз анықталды. Алпыс келіде соншалықты тартысты белдесулер болған жоқ. Қарсыластарының барлығын ұтқан Бағлан Жақанша кубок иегері атанса, 74 келіде бұл күні Досжан Қартықовқа қарсы тұрар ешкім болмады. Шешуші белдесуге дейін қарсылас шақ келтірмей, финалда да санаулы минуттар ғана белдесіп, Медеу Жадыраевты таза ұтты. 96 келіде Жасұлан Садықов топ жарды. Ол финалда қарсыласы Жанарбек Қабдоловтан басым түсті.